нормальная температура тела. Бүгін бізде биылғы оқу жылындағы ең басты мақсат онлайн форматтан офлайн форматқа оқушылардың көшуі. Бұл жерде ең басты негізгі айтатын мәселе оқушылардың денсаулығының маңыздылығы. Демек, бұл санитарлық талаптарды сақтай отырып, оқушылардың арақашықтықты сақтап, кәдімгі офлайн форматта білім алуы біз үшін үлкен қуанышты жаңалық болып отыр. Екінші этаж. Нормальная температура тела. Келді 404-те беріп отыр, 404-те барыңыз. Сәлеметсіз бе? Ашықты көрсетіңіз. Сіз қай кабинетіңіз? Мектеп формасына тоқталатын болсақ, білім министрлігінен бізге жеткен бұйрық бойынша қара-көк түсті талап етіледі. Ал егер қара-көк түсті форма болмаған жағдайда, бұрынғы классикалық үлгіде қара немесе ақ түсті формаларды киюге рұқсат етілді. Баласын мектептен оқытудан бас тартып жатқан ешқандай атана болған жоқ. Оқушылардың мектепке келуіне ата-аналар тарапынан да жақсы қуаныштың ұшқынын сезуге болады. Себебі бұл онлайн форматтан оқушылардың мектепке келіп, мұғалімдермен тілдесіп, көзбе-көз білім алуы ата-аналар үшін де үлкен қуанышты жаңалық болып отыр. Бірінші сыныпта қазір 8 сынып бар. Әрбір сыныпта 24-25 оқушыдан жалпы 190-ға жуық оқушы. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Бірінші бұл сыныбының мұғалімі Жұмабекованың көп дәмеген қызы. Кешен әрет алдыңыз енді. Үлкен ғой, иә? Иә, әрін берсеңіз. Жақсы. Ой, керемет, мен өткеніне табысып жатырмыз. Енді биыл Алла қаласа, міне биылғы оқу жылында бірінші сыныпта қабылдап алып отырмыз. Енді бірінші қыркүйекке оқушыларымның барлықтары, ата-аналарымның бәрі дайын деп ойлаймын. Мектебіміз толық дайындықта. Біз оқушыларға кітаптарын үлестіріп беріп жатырмыз. Енді бірінші қыркүйек күні оқушыларымызбенен, бірінші сынып оқушыларыменен толық қауышамыз деп ойлаймын. Енді біз 2016 жылдан бері қарай 5 жыл бойына сауат ашуды оқытып келдік оқушыларға. Яғни бұл кездерде бізге әжептәуір қиындықтар болды. Енді осы биыл 2021-2022 оқу жылынан бастап әліппеменен қайта қауышып отырмыз. Енді әліппенің ерекшеліктері бұл жаңағы балаларға өте жеңіл, тартымды тілде өтеді. Бұлар жаңағы бұрынғы Ахмет Байтұрсынов атамыздың өзінің бізге қалдырып кеткен мұрасы ретінде әліппені енді біз әрі қарай жалғастырып оқытамыз. Балаларымызға осы әліппеменен сусындатып, білімін нәрін сыйлаймыз деп ойлаймын. Қазіргі қоғамда оқушылар мен ата-аналар және де осы мектеп мұғалімдерінің тығыз байланыста жұмыс жасауы бұл үлкен жетістікке жетелейді деп ойлаймын. Онлайн форматта біз қазіргі қоғам ата-ана ретінде мұғалімнің мектептегі орны қаншалықты екендігін осы онлайн форматта ата-аналар жете түсінді деп ойлаймын мұғалімнің қадірін. Педагог мәртебесін көтеру үшін екі түрлі нәрсе. Бірі заңдық, мемлекет құқықтық мемлекетке айналу керек. Яғни кез келген заңдық тәртіпті орындайтын әкімшілік болу керек. Ол қалалық әкімдіктен, облыстық әкімдіктен деген сияқты, аудандық әкімдіктен, жергілікті ауылдың әкімі деген сияқты. Яғни заңдық, педагог мәртебесі туралы заң, басқа заңдар болсын, мұғалімді артықшалығы шекпеу, мұғалімнің кәсіби міндетінен басқа өзге жұмысқа қол сұқтырмау деген сияқты мәселелерді шынайы құқықтық нормада орындалу керек. Бұл бір. Екіншісі, педагог мәртебесін ең алдымен көтеретін нәрсе ол педагогтардың өзіне көп байланысты, ол яғни сапасы. Сапасына байланысты әрине жалақы көтерілгеннен кейін біраз сапаға қарай мән беру басталды және педагогикалық мамандықтарға түсетіндердің стипендиясы көтерілгеннен бері, педагогтардың жалақысы көтерілгеннен бері ұлттық бірыңғай тестте жоғары балл алған, яғни жақсы оқығандар педагогикалық мамандықтарға қайтадан беттеу науқаны басталды. Қазір жаман емес, бірақ
әлі де жұмыс істеу керек. Енді мектептің негізгі ерекшелігі әуел бастағы ең үлкен арманым, ол мен ұлттық мектеп жасағым келетіні. Енді қадығы көктен сұрағанын жерден берген сияқты мектебімізге қазір Абай танушы, Әуезов танушы Қайым Мұхамедқановтың аты берілді. Күллі алаш рухымен сусындаған бір ұлттық мектеп жасаймыз деп талпынып жатырмыз. Бірінші, екінші, жетінші сыныптың арасында домбыра деген ресми пән енгізілді. Қазақ күресі сияқты спорттық бағыттарда да ұлттық бағыттар. Сонымен бірге алаш тану, Абай тану, Қайым тану сияқты қосымша күрестер жүреді. Сонымен бірге үлкен сыныптарға таза ағылшын тілінде айлысқа дайындық деген сияқты, Назарбаев университетіне дайындық деген сияқты қосымшалар ұйымдастыруда. Яғни біздің ең басты мақсатымыз сапалы білім, ұлттық тәрбие. Сыныбын қабылдап алып отырмын. Енді осы бірінші В сыныбындағы шәкірттерімді, бүлдіршіндерімді аянбай өзімнің бойымдағы білімменен сусындатып, осыларды саналы, сапалы білім беріп, бұларды келешек ұрпақты мықты азаматпенен азаматша етіп тәрбиелеуге уәде беремін. Амандасамыз. Отыра қойындар. Рахмет. Алғашқы қадамдары құтты болсын. Апайларыңызбен таныстыңыздар ма? Иә. Апайларың болады ма? Иә. Жақсы оқимыз, жақсы бала боламыз, иә? Иә. Тәуелсіздіктің 30 жылдығында, қасиетті жылда мектеп табалдырығын аттап жатырсыңдар. Сондықтан сендер өскенде үлкен адам болып, мықты адам болып, еліміздің атын жақсы жақтан қайтесіден шығарамыз, иә? Құрметті бүлдіршіндер, бүгін 1-ші қыркүйек білім күні мерекесі сіздерге құтты болсын. Дендеріңіз саулық, аспанымыз ашық, білімді, тәртіпті, саналы азамат болып өсеміз. Мен сендерге сабақ беремін.